Ақерке Назым жайлы мәлімдеме жасады. Күтпеген жағдай орын алды, құрметті көрермендер. Сержанды тартып алған Назым жайлы Ақерке Instagram әлеуметтік желідегі парақшасында мәлімдеме жасады. Ашуға булыққан Ақерке қызымыз Назым жайлы күтпеген шындықты айтып тастады. Желіде тараған Назым мен Сержан жайлы соңғы оқиғалар көпшіліктің назарын аударып, қызу талқылауға ұласқан болатын. Осы сәтте ашуға булыққан Ақерке қызымыз үнсіз қалмады. Instagram арқылы жасаған мәлімдемесінде ол ішкі толғанысын бөлісіп көз жасына ерік берді. Ақеркенің сөзіне назар аударайық, шет жағасын көрген боларсыздар. Бірақ шынымды айтсам, жағамды ұстадым. Ұят дейтін дүние көп екен. Қанша болмайды десең де, бәрібір бола береді екен. Бұл маған үлкен сабақ болды. Деп көзіне жас алған Ақерке жан күйзелісін ашық жеткізді. Ол әрі қарай бұл жағдайға кім кінәлі деген мәселе бойынша ойын ашық білдірді. Бұл жағдайда үйленейін деп жатқан қызы бар екенін біле тұра. Сондай видеоларға түскен кім кінәлі? Бой жеткен бе, әлде сол әрекетті жасаған жігіт пе? Бірақ мен үшін бұл сұрақтың жауабы анық. Бұл жағдайға бірінші кезекте еркек кінәлі. Себебі шешімді де, таңдауды да өзі жасады. Екеуі енді бір-біріне жарасып тұр. Мен оларды кінәламаймын. Қайта алдағы өмірлеріне тек бақыт тілеймін, деді Ақерке. Ақерке осылайша Сержан мен Назымға реніш білдіре отырып, ащы тілегін де жолдады. Еске салайық, Сержан мен Ақерке жақында ғана «Қосылайық» жобасында жұп болып, тіпті ата-анамен танысу, тәтті шай. Сонымен қатар үйленуге ұсыныс жасаған болатын. Алайда бәрі аяқ астынан өзгерді. Бұрынғы «Қалаулым» жобасының қатысушысы Назым мен Сержан қайта қосылды. «Қалаулым» жобасындағы ескірмеген махаббат жеңді, ағайын. Иә, Сержан ақыры Назымды таңдады. Соңғы мәліметке сүйенсек, Назым Instagram парақшасында Сержанмен бірге түскен видеосын жариялап, қайта қосылғандарын ресми түрде растады. Бұл жаңалық желі қолданушылары арасында кеңінен таралып, бұрынғы «Қосылайық» пен «Қалаулым» жобасының қолдаушы апалары Сержан мен Назымға бақыт тілеп пікір қалдырып жарысуда. Енді Ақеркеге не болмақ? Жүректерді елжіреткен махаббат хикаясы аяқталды ма? Ақерке Сержанды ұмыта ма? Әлде махаббат үшін күресе ме? Ол жағы әзірге белгісіз. Алайда бір қызығы, Ақерке Instagram парақшасынан Сержанмен бірге түскен романтикалық видеолар мен суреттерді әлі өшірмеген. Бұл қадам Ақерке әлі де Сержаннан үміт күтеді ме деген сұрақты туындатып отыр.